Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Мен сіздерге бүгін не айтамын? Осы түсіріп отқан, экранды жалып алып түсіріп отқан Mobizen программасы. Бұнымен сіз осылай ютубқа видео салсаңыз болады. Осы экранды түсіреді, сіз не істейсіз, не қимылдар істейсіз. Бұның түрлі түрлі пайдалары көп. Жаңа бірінші айтып өткендей, ютубқа видео саласыз. Екінші пайдасы, мысалы, сіз ВК-ға кірсеңіз, ВК-ға кіресіз. Мынау менің жеке почтам, достық жіберсеңіздер де болады. Екінші, қайтарып алатын болсақ тақырыпқа, екінші көмегі бұның, мысалға, не шығамыз, мысалы, сізден досыңыз сұрайды ғой: «Кәне, ВК-ға жіберіңізші, берші, досым», — деп. Сол кезде ол осылай, мысалға, номерін жазады типа, осылай жазады ғой, сосын паролін жазады. Сол кезде ол басқандары көрініп тұрады. Мына қарау, көріп отырсыздар ма, басқандары көрініп тұрады. Осылай сіз оның паролін біліп алуға болады. Осындай екі, басқа да көмектері бар, оны білмедім. Сол айтарым осы. Бұны жазу үшін енді соны айта кетейін. Жазу үшін Play Marketке кіресіз, Mobizen деп іздейсіз ғой, Mobizen. Енді екінші Samsung деп мына жерде тұрады, осыған кіресіз. Менде жазылған бұл. Осыған кіріп жазып аласыз. Кірейді, ашылмайды бұл менде. Өзі шықты, шықты. Видео жаңағы енді мен де оны енді ойдан жазып отырмын. Міне, осы бар айтатыным. Сау болыңыздар, достар! Сіздермен болған Қазақ каналы. Пока, пока.